Бұл Хабар 24 арнасындағы факт-чек бағдарламасы, және біз шынайы ақпаратты жалған ақпараттан ажыратуды жалғастырамыз. Әлеуметтік желілерде алаяқтардан зардап шеккен адамдарға көрсетілетін қызметтер туралы жарнамалар пайда болады. Оларға ұрланған қаражатты қайтару ұсынылады. Бірақ соңында мұндай жарнамаға жауап берген адам одан да көп қаражат жоғалту қаупі бар. Ақшаны қайтару тақырыбы сізді қызықтырғаннан кейін жарнамалар сізге барлық жерден Facebook, Instagram, YouTube сайттарында тікелей кездесе бастайды. Марғұлан Сейсенбаев немесе заңгерлер сияқты белгілі тұлғалар зардап шеккендерге көмек көрсетуді жарнамалайды. Атақты адамдардың суреттері әдеттегідей жалған, ал адвокаттар шынайы емес. Қаржылық транзакцияны жасағанда біреуге өз еркіңізбен жіберген ақшаңызды біреу қайтара алады деп күтпеңіз. Мұны тіпті банк те кей кезде жасай алмайды. Бұл жағдайда финграмота мамандары не істеуге кеңес береді? Егер сіз аударымды өз еркіңізбен жасамаған болсаңыз, шұғыл түрде банкке хабарласыңыз және менеджерден ақшаны қалай қайтаруға болатынын біліңіз. Егер қаражат әлі де аудару процесінде болса, онда операцияны болдырмауға болады. Содан кейін соңғы операциядан бас тарту туралы өтініш жазыңыз. Соңғы транзакцияның қайтарылуы немесе тоқтатылуы бірнеше сағаттан 60 күнге дейін созылуы мүмкін. Егер аударым орындалса, дереу құқық қорғау органдарына хабарласыңыз. Сіз жәбірленуші деп танылсаңыз, Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 9-ші бабына сәйкес сотқа талап арызбен жүгінуге құқығыңыз бар. Жаздан бері әлеуметтік желілерде Каспи Профит инновациялық платформасында оңай ақша табуды уәде еткен бейнеролик тарады. Бейнероликтің басында студиядағы журналист Каспи платформасында айына 2 миллион теңгеден астам табыс табу арқылы әрбір азаматтың жинаған қаражатын көбейту мүмкіндігі туралы айтады. Келесі үзіндіде Каспи Кейзет негізін қалаушы және директорлар кеңесінің төрағасы Вячеслав Ким ретінде таныстырылған адам платформаны қазақстандықтардың кірісін арттыруға бағытталған жетекші инвестициялық жүйе деп таныстырады. Ол ғаламторда айына 700 мың теңгеден табыс табады деген қатысушылардың видеолары көбейіп бара жатқанын айтады. Жарнама Каспи басқармасының төрағасы Михаил Ламтадзенің көрермендерді платформаның адалдығына сендіретін сөзімен аяқталады. Бұл видео жалған. Ол шынайы сұхбаттардан үзінділерді пайдаланады, бірақ спикерлер айтқан мәтін олардың еріндерінің қимылдарына сәйкес келмейді. Сондай-ақ алаяқтар видеода Каспидің негізін қалаушы Вячеслав Кимді емес өзге адамды көрсеткен. Ол да кәсіпкер Вячеслав Ким, бірақ Трансазия логистикалық компаниясының иесі емес. Осылайша Каспи Профит туралы бейнеролик таза алдау болып табылады, және сіз күдікті жарнаманы кезіктірген сәтте ешбір жағдайда ұсынылған сілтемелерге өтпеуіңіз қажет. Инстаграм желісінде тұмауды сутегі асқын тотығы арқылы емдеудің ғажайып әдісі туралы айтатын бейнеролик тарады. Таралған бейнероликте емші Иван Неумывакин 4-1 кесе суда 20 тамшы пероксидті ерітіп, бұл ерітіндіні мұрынға тамызуды ұсынады. Оның айтуынша, бұл тұмау вирусы мен микробтарды өлтіруі керек. Бұл жай ғана қате түсінік емес, ал қауіпті түсінік. Американдық азық түлік және дәрі-дәрмек басқармасы сутегі асқын тотығын ішке тұтынуға болмайтындығын үзілді-кесілді ескертеді. Оның медициналық пайдасы туралы ешқандай дәлел жоқ екенін және мұндай қолдану қайғылы салдарға әкелуі мүмкін екенін атап өтті. Сондықтан Инстаграмның жылдам әрі оңай еміне сенбеңіз. Мұндай бейнелерде ұсынылған дәрігерлік кеңестерге сену қате ғана емес, денсаулығыңызға да қауіпті болуы мүмкін. Әлеуметтік желілерде куәгерлер әдеттен тыс пішіндегі бұлттарды түсірген видео таралуда. Құбырлар мен жоталар түріндегі. Тақырыпта бұл құбылыс адамзатқа қарсы шыққандардың ісі делінген. Бейне және оған бекітілген жазба – қастандық теориялары. Әлемнің түкпір-түкпірінде түсірілген жазбалардан құрастырылған екі бейне де ерекше пішіндегі жеңіл ақ терлік бұлттарды көрсетеді. Бірінші бейнеде олар бір-біріне параллель орналасқан үлкен құбырларға ұқсайды. Екінші бейнеде қаңқаның көрінісін жасайтын бұлт сызықтары желісімен нүктеленген аспанды көрсетеді. Ғылым бұл таңғы Глория деп аталатын сирек кездесетін метеорологиялық құбылыс екенін түсіндіреді. Бұл жер үстінде пайда болуы мүмкін биіктігі бірден 2 шақырымға дейін болатын найзағай жағасы. Бұл орама бұлты ретінде жіктелген табиғи құбылыс. Google сұраныс бойынша мұндай бұлттардың көптеген фотосуреттерін шығарады.
Мұндай орамдар айналмалы түтіктерге, ал жоталы бұлттар омыртқаға ұқсайды. Дүниежүзілік метеорологиялық ұйым растаған табиғи құбылыстар судың немесе мұздың ұсақ бөлшектерінен тұрады. Әдетте жерге жетпейді және адамдарға қауіп төндірмейді. Осылайша бейнелер қауіп төндіретін ештеңе көрсетпейді, бірақ табиғи атмосфералық құбылыстардың тамаша үлгісі болып табылады.